Тұлпар мініп туалған жобасы қолға алынған күннен бастап қазақ эпос атты Инстаграмда парақша пайда болды. Сол парақшада бүгінгі күні осы Қобыланды батыр жырын насихаттау, өскелең ұрпаққа дәріптеу мақсатында еліміздің игі жақсыларының, олардың отбасыларымен бірге түсірілген бірнеше видеороликтар пайда болды. Осы видеороликтің оқушының осы Қобыланды батыр жырын жаттауға деген үлесі өте көп. Мәселен, мен бір өзім әдіс таптым десем болады. Оқушымды, өзім дайындап жатырған оқушыма Инстаграмдағы парақшадан шағын үзінді көрсетіп отырам да, ары қарай жалғастыртып айтқызамын. Осы әдісті пайдалану арқылы оқушы өзінің жырды қаншалықты деңгейде жаттады, қаншалықты деңгейде өзі ұмытып қалады, қай жерден шатасады, сол туралы үнемі өзінің деңгейі туралы біліп отыруына үлкен септігін тигізеді.